Саламатсыңдар ма балалар? Бүгін біз жай бөлшектің негізгі қасиеті, жай бөлшекті қысқарту тақырыбына есептер қарастыратын боламыз. Алдыңғы сабақта біз 380-ші есепке дейін шығарған болатынбыз. Енді соны ары қарай жалғастыратын боламыз. Мінекей алдарында көрініп тұрғандай 380-ден кейінгі 381-ші есепті шығаратын боламыз. Біріншісін мен көрсетемін, қалғанын өздерің шығарып көрсетесін боласыңдар. Ең бірінші 381-ші есеп деп жазып қояйық. Қараймыз. Бақта 42 жеміс ағашы өсіп тұр. Оның 14-і алма ағашы. Бақтағы жеміс ағаштарының қандай бөлігі алма ағаштары дейді. Соны біз көрсетуіміз керек. Ол үшін біз барлығын жазып қояйық. Барлығы қанша ағаш бар бізде? Барлығы қанша ағаш бар? 42 ағаш бар. Осы 42-нің ішінде алма ағашы да бар. Алма ағашы қанша екен? Алма ағашы бізде 14 алма екен. Енді бізге сұрақ қойылып тұр. Алма ағашы қандай бөлігін құрайды дейді? Барлық ағаштың, бақтағы жеміс ағаштарының қандай бөлігі алма дейді? Соны табу керек екен. Сұрақ белгісіне жазып қояйық. Қандай бөлігі алма ағаш деп, иә? Қандай бөлігі алма. Ал енді бізге бұны шешу үшін біз кәдімгі бөлшек түрінде жазамыз. Жалпы бізде 42 ағаш бар, иә? Соның ішінде міне мысалы мына жерде барлығы бізде 42 ағаш. Немесе керісінше кесінді арқылы көрсететін болсақ, бізде былай қарастырайық, мынау бізде кесінді барлық ағаш болсын. Бұл бізде барлығы 42 дана алма ағашы бар. Соның ішінде бізге айтады 14-ті, иә, қандай да бір 14-ті. 14-ті бұл бізде алма ағаш дейді. Бұл қандай бөлік? Қандай бөлігі? Оны табу үшін біз былай істейміз. Барлық алма ағашының бөлшек сызығының астына жазамыз 42. Соның ішінде нешеуі? 14-ті бізде алма ағашы болғандықтан алмына 14 деп жазамыз. Енді бізге бұл қандай бөлігін құрайды деген кезде біз көбінесе қысқартылған бөлшекпен айтуымыз керек. Яғни біз мына бөлшекті әрі қарай қысқарту керек болады. Екеуінің де біз несін тауып алып қысқартуымызға болады? Ең үлкен ортақ бөлігішін тауып көрейік. Ең үлкен ортақ бөлігіші ойша таба алсаңдар ол өте жақсы. Ойша таба алмасақ онда біз міндетті түрде ең үлкен ортақ бөлігішін табуға тура келеді. 14 және 42 деп қояйық. Так. 42 деп жазуым орнына 24 деп жазып жіберіппін. 42 делік. Мінекей не істейміз? 14-ті жіктеп аламыз. 14-ті 2-ге бөлеміз 7 шығады. 7 жайсан 10-ты 7-ге бөлеміз 1 шығады. Келесі 42-ні жіктейміз. 42-ні 2-ге бөлеміз 21. 21-ді 3-ге бөлеміз 7. 7-ні 7-ге бөлеміз 1 шықты. Екеуінде де 1 дейсан ол бізде бір ақ сан бар екен 7. Яғни ең үлкен ортақ бөлігіші 7 деп қарастырамыз. Онда біз мына бірінші бөлшектің алымын 7-ге қысқартамыз. Қанша шығады? 2 шығады. Бөлімін 7-ге қысқартамыз. Екеуінде де бізде бірдей, тағы да 2 деген сандар бар екен ғой. Мен ұмытып кеттім бұны. 2, сондықтан да жерде 2 болса, онда бұлар 14. 14-ке қысқартуымыз керек екен. 14-ті 14-ке қысқартсақ бізде 1 шығады. Бөлімінде 42-ні 14-ке қысқартсақ бізде 3 шығады. Сонда жауабы қаншаға тең болады бізде? 3-тен 1 бөлігі екен, иә? Ал енді жауабын жазып қойдық. Міне жауабы барлық ағаштың 3-тен 1 бөлігі, иә, 3-тен 1 бөлігі ол қандай ағаш екен? Алма ағашы екен. Яғни мына жерді біз 3 бөлікке бөлсек, міне, біреуі 14, бұл 3-тен 1 бөлігі. Мына жерде тағы да 14 бар, мына жерде тағы да бір 14 бар, яғни үшеуінен біреуі алма ағашы деген сөз ғой. Ал енді екіншісін өздеріңе қалдырамын тапсырма ретінде. Туристер межелеген 162 км қашықтықтың 108 км-ын автобуспен жүрді. Туристер межелеген қашықтықтың қандай бөлігін автобуспен жүрді? Тура осыған ұқсаған есеп екен. Келесі есепті қарастырамыз. Келесі 382-ші есепті қарастырамыз. Сағаттардың уақытты көрсету моделі бойынша 3/7 сурет. Бос орынды толықтырып, тең бөлшектерді жазыңдар дейді. Енді қараймыз, мен бұл жерде тек біреуін көрсетейін. Біріншісінде бізге былай деп тұр, қараймыз. Бөлімінде 6, алымында 1 тең,
бөлшек сызығы сызылған бөлімінде 12-ді, алымында бізде мынау сияқты бос ұяшық тұр. Осының ішінде қандай сан жазылу керек, соны табу керек. Және келесі бөлшегіміздің алымында 10 бөлімінде мынадай бір бос ұяшық тұр. Үш бұрышты. Осылардың ішін толтырып шығуымыз керек. Енді біз ойланайық, оны біз бөлшектердің негізгі қасиеті бойынша анықтасақ болады, иә? Яғни қараймыз, мына бөлшек пен мына бөлшек бір-біріне тең. Бірақ мына 6-мыз қалайша 12 болып кетеді? Не істегенде 12 болады? 2-ге көбейткен кезде 12 болады. Онда біз оның алымында міндетті түрде 2-ге көбейтеміз. Алымындағы 1-ді көбейтеміз 2-ге. Алымындағы 1-ді 2-ге көбейтсек бізде қанша болады? Әрине 2 болады. 12-ден 2 деген бөлшек шығу керек екен, иә? Енді келесі 3-ші бөлшек қалай шықты, иә? Мысал ретінде қараймыз. Алымындағы 1-іміз ол қаншаға тең болып кетті? 10-ға тең болып кетті ғой. Ол қай кезде 10-ға тең болады? Әрине 10-ға көбейткен кезде. Онда ана бөліміндегі 6-ны да біз нешеге көбейтеміз? 10-ға көбейтуіміз керек екен, иә? Көбейту 10 деп жазып қоямын. 6-ны 10-ға көбейтсек бізде қаншаға тең болады? 60-ға тең болады. Мына жерде сонда 60-тан 10 деген бөлшек болу керек. Осылайша бос ұяшықтарды толтырып шығуымыз керек болады екен. Ал енді келесі есепке көшеміз. Так, қалғандарын өздерің шығарасыңдар. 2-ші, 3-ші, 4-шісін. Мен 383-ші есепті көрсететін боламын. 383-ші есепті қараймыз. Бұл жерде бізге бөлшекті не істеңдер дейді, қысқартыңдар дейді. Бөлшекті қысқартуымыз керек. Біріншісі бізде қалай деп тұр? 18-ден 15 дейді. Бұны біз қандай санға қысқартатынымызды кеше бір оқушы сұрап отыр. 2-ні қайдан алып атсыз, 3-ті қайдан алып атсыз деп. Оны әркім өзі ойынан алады, иә? Оны біз қайдан табамыз? Мына 18 бен 15-тің ортақ бөлгіштерін табу арқылы. 18-ді қандай санға бөлсек болады? 15-ті қандай санға бөлсек болады? Екеуі де бірдей сан болу керек бөлген кезде, бөлгіш бірдей болу керек. Екеуіне де ортақ бөлу керек. Мысалы, мынаны 3-ке бөліп, мынаны 6-ға бөлуге болмайды. Мына жерде 3-ке бөлдік пе, онда біз мынаны да нешеге бөлуіміз керек біз? 3-ке бөлуіміз керек. Егер сондай екеуіне де бөлінетін екеуінде бөлетін санды таба алсақ, онда біз сол санға қысқарта салсақ жеткілікті екен. Мысалы, мен 10 табу үшін бізге ең үлкен ортақ бөлгішті беріп қойған, солай ма? Ең үлкен ортақ бөлгішті табу үшін мен 15 пен 18-дің ең үлкен ортақ бөлгішін табамын. 15-ті жіктейміз, 3-ке бөлеміз, 5, 5-ті 5-ке бөлеміз, 1 шықты. Келесі 18-ді дәл солай жіктеп аламыз. 18-ді 2-ке бөлеміз, 9, 9-ді 3-ке бөлеміз, 3, 3-ті 3-ке бөлеміз, 1. Екеуінде де бірдей сан, ол бізде 3 екен. Яғни екеуінде біз нешеге бөлуімізге болады? 3-ке бөлуімізге болады. Ойша бөлейік. 15-ті 3-ке бөлеміз, 5 шығады. 18-ді 3-ке бөлеміз, 6 шығады. Нәтижесін жазып қоямыз. Мына 5-ті алымына жазам. Ал мында бөлімінде тұрған 6-ны бөліміне жазам. 6-дан 5 деген бөлшекке біз не істедік? Қысқарттық. Дәл солай. Бұлай анықтауымызға болады екен. Келесі бізде 30-дан 24, иә? Бұл бөлшекті де ойша табуға әрине болады. Қандай санға қысқарады екеуі де ең үлкен ортақ бөлгіші? 30 бен 24-ті де бөлуге болатын сан, ол бізде 12. 12 деп ой, 6-ға бөлуімізге болады. Иә? Ал енді ең үлкен ортақ бөлгішін тауып көрсек те дәл сол сан шығады. Ойша іздесек те болады. Ойша анықтай алсақ, немесе анықтай алмасақ, онда ең үлкен ортақ бөлгішін табу арқылы анықтауымыз керек екен. 24-ті жіктеп аламыз. 2, 12, 2, 6, 6-ны 2-ге бөлеміз, 3, 3-ті 3-ке бөлеміз, 1. Келесі 30-ды да дәл солай жіктеймін, 2-ке бөлемін, 15, 15-ті 5-ке бөлемін, 3, 3-ті 3-ке бөлеміз, 1 делік. Енді, екеуінде де бірдей сан әрине 2, және қандай сан? Екеуінде де бірдей сан 3. Сонда 2 мен 3-тің көбейтіндісі 6-ға тең болады. Біз жаңа ойша табалған нәрсемізді ең үлкен ортақ бөлгішпен де табуға болады. Керісінше ең үлкен ортақ бөлгішпен табатын нәрсені кейде ойша да табуымызға болады. Ал енді 24-ті 6-ға қысқартсақ бізде қанша шығады? 4 шығады. Ал 30-ды 6-ға қысқарту деген ол бөлу деген сөз. Ойша 6-ға бөлеміз. 5 шығады. 5-ті бөліміне жазамыз. Сонда бізде міне 5-тен 4 деген бөлшекке қысқарады екен. Келесі 32-ден 28, иә? 32-ден 28. Екеуінде біз қандай санға бөлуімізге болады? Бұны біз енді бұл сандарды ойша анықтауға болады, өйткені бізде көбейту кестесінде бар сандар мыналар. 28 бен 32-ні 4-ке бөлуге болады, иә? Яғни онда 4-ке қысқартамыз деген сөз. Қысқарту деген бөлу деген сөз. 28-ді 4-ке қысқартсақ бізде қанша шығады? 7 шығады.
келесі 32-ні 4-ке қысқартсақ бізде 8 шығады. Сонда нәтижесінде қысқарған бөлшегіміз біздің 8-ден 7-ге тең екен. Мінекей осылайша қалғандарын өзіміз қысқартып шығатын боламыз. Келесі есепке көшеміз. Мінекей бізде 384-ші есепке көшеміз. 384. Бұл жерде бізге бөлшектерді, яғни 2-ден 1, 3-ден 2, 6-дан 1, 4-ден 3 бөлімі 12 саны болатын бөлшек түрінде жазыңдар дейді. Бірінші санымыз біздің қандай екен? 2-ден 1. Одан кейінгі санымыз біздің 3-ден 2 және 6-дан 1 және 4-ден 3. Бөлімі дегеніміз, бөлшек сызығының астында, мына 2-нің орнында бізде 12 болу керек. 3-тің орнында 12 болу керек, 6-ның орнында 12 болу керек, 4-тің орнында 12 болу керек. Енді біз оны қалай жасауымызға болады? Оны біз бөлшектердің негізгі қасиеті алымында бөлімінде бірдей санға көбейту арқылы орындауымызға болады екен. Ал енді көрейік, біріншісін біз 12 болу үшін бөлімінде 2-ні біз қандай санға көбейтсек 12 болады? 6-ға. Онда алымындағы 1-ді де мен 6-ға көбейте саламын. Сонда бізде 12-ден 6 деген соған тең бөлшек шығады екен. Келесі 3-ден 2 деген бөлшегімізді біз 12-ден бөлімі 12-ге тең болатын бөлшек түрінде жазу үшін 3-ті біз нешеге көбейтуіміз керек? 4-ке көбейтуіміз керек. Дәл сол сияқты алымындағы 2-ді мен 4-ке көбейтемін. Енді оларды бір-біріне көбейтіп жібере салсақ, бізде 12-ден 8 деген бөлшек шығады екен, иә? Оған тең бөлшек. 3-ден 2 мен 12-ден 8 бір-біріне тең. Келесі 6-дан 1 деген бөлшекті қалай айналдыруымызға болады? Ол үшін бөлімдегі 6-ға қараймыз. 6-ны 2-ге көбейтсек 12 болады. Онда алымындағы 1-ді де 2-ге көбейте саламын. Сонда менде 12-ден 2 деген бөлшек шығады екен. Ал келесі 4-тен 3-ті біз қалай жасаймыз? Бөлімдегі 4-ті 3-ге көбейтемін. Алымындағы 3-ті де 3-ге көбейтемін. Ойша алып отырмын 3-те. Сонда бізде қараймыз 4-ті 3-ге көбейтсек қанша болады? 12. Алымындағы 3-ті көбейтсек 9. Бұны біз қалай жасадық? Бөлшектердің негізгі қасиеті бойынша жасадық. Алымында бөлімінде бірдей санға көбейтуге болады. Міне, мысалы, біз 2-ден 1 деген бөлшектің алымында бөлімінде 6-ға көбейттік. Келесі 3-ден 2 бөлшектің алымында бөлімінде 4-ке көбейттік. 6-дан 1-дің алымында бөлімінде 2-ге көбейттік. Келесі 4-тен 3-тің алымында бөлімінде 3-ке көбейттік. Сол сияқты алымында бөлімінде бірдей санға көбейтіп бөлгеннен оған тең бөлшек шығады деген бізде бөлшектердің негізгі қасиеті бар екен. Ал енді келесі есепті қарастырамыз. 684-ті толық орындап қойдым, сол себепті оны орындамаймыз. Келесі 685-ші есепті қарастырамыз. 385 деген есепті қарастырамыз. Бөлшекті қысқартыңдар дейді. Бұл жерде біз біріншісін көрсетіп өтейін. Қараймыз, 6 көбейтілген 15 деген бөлшек бар. Бөлімінде 5 көбейтілген 12 деген бөлшек бар. Қараймыз, енді бұл жерде біз не істеуімізге болады? Алымындағы сан мен бөліміндегі санның кез келгенін қысқартуға болады. Мына 6 мен мына 5-ті немесе 12-ні қысқартуға болады. Мына 15-пен де дәл солай 5-ті немесе 12-ні не істеуге болады? Қысқартуға болады. Алымындағы сан мен алымындағы санды бір-біріне қысқартуға болмайды. Бөліміндегі сан мен бөліміндегі санды бір-біріне қысқартуға болмайды. Ал енді есептеп көрейік. Біз қай сан мен қай санды қысқарта аламыз осы жерде? Біз мысалы 5 пен 15-ті бір-біріне қысқартуға болады. Екеуінің де біз үлкен ортақ бөлікшін білеміз. Ол қандай сан? Әрине, 5. 5-ке қысқартып көрейік онда, иә. 15-ті 5-ке қысқартамын. Қанша шығады? 3 шығады. Үстіне кішірейтіп жазып қоямын. 5-ті 5-ке қысқартамын, 1 шығады. Оның астына кішірейтіп жазып қоямын. Келесі, 6 мен 12-ні қысқартуға болады. Солай ма? 6 мен 12-ні 6-ға қысқартуға болады. 6-ны 6-ға қысқартсам, 1 шығады. 12-ні 6-ға қысқартсам 2 шығады. Енді қараймыз да, алымында не қалды бізде? Мына 1 қалды. 1-ді жазам. Көбейту бар еді олардың арасында, мінекей мынау. Оны енді мен 3-ке көбейтемін. Бөлімінде бізде тағы да 1 қалды. Келесі арасында бізде көбейту амалы бар еді. Көбейту нешені жазамын? 2-ні жазамын.
Sonda cevap bizde kançağa teng bolat eken? 1'de 2'ge köbeytsem 2 bolat, 1'de 3'ge köbeytsem 3 bolat. Sonda 2'den 3 degen bölçek çıkadı eken. Tağı da biriyon körsetip öteyin. Tağı da tüsünüktürek bolu üçin 11 köbeytilgen 9'dı bölemiz 15 köbeytilgen 22'ge degen bölçek bar eken. Bu yerde de biz kaysımen kaysını kıskart alamız. 11 men 22'ni kıskartuğa boladı. Solay mı? Biri alımında, biri bölümünde tursa, olar kıskartuğa boladı. İkiyonde 11'ge kıskartam. 11'de 11'ge kıskartamın 1 şıgat. 22'ni 11'ge kıskartamın 2 şıgat. Kelesi, kaysandardı kıskartuğa boladı tağda. Yende biz 9 ben 15'ti kıskartuğumuzga boladı. Ütkenim. Biri alımında, biri bölümünde tur. Yende 9 ben 15 kanday sanga bölünedi ikiyonde. Әрине 3-ке бөлінеді. 9-ды 3-ке қысқартамын қанша шығады? 3 шығады. 15-ті 3-ке қысқартамын 5 шығады. Енді тең деймін де бөлшек сызығын сызамын. Мына 1 мен 3-ті бір-біріне көбейтіп жазам. 1 көбейтілген 3. 1-ден жазып қоя салсақ та болады. 5 көбейтілген 2-ні мен 10 деп жазсам да болады, немесе 5 көбейтілген 2 деп жазсам да болады. Сонда енді қараймыз. 5 пен 2-ні көбейтсек бізде 10 шығады. 1 мен 3-ті көбейтсек 3 шығады. Яғни 10-нан 3 деген бөлшекке тең екен. Al kalan tapsırmalardı özlerine kaldıramın. 385'nin 3'üncüsün, 4'üncüsün, 5'üncüsün, 6'üncüsün sender mağın çıxarıp körsetesindir. Kelesi 386'nın esepti çıxaramız. Kelesi 386'nın esepti çıxaraymız. Korapşada 12 kalan bar. Yani barlığı bizde kança kalan bar? Barlığı 12 kalan bar eken. Yende karaymız. Onun 2'u kızıl deyip. Yani kızıl 2'u. 12'nin içinde 2 kızıl bar degen söz. Kelesi 6-ау көк дейді. 12 қаламның ішінде көк қалам 6-ау. Kelesi қалғаны жасыл түсті. Қалғаны жасыл деп қоямыз. Енді бізге табу керек, қаламдардың қандай бөлігі қызыл түсті, қандай бөлігі көк түсті, қандай бөлігі жасыл түсті. Қандай бөлігі kızıl, kanday bölüge jasıl, jene kanday bölüge kök ekenin tabuğumuz kerek eken. Al endi on tabu için bizge en bastısı barlığı kerek, jene er kalamının sanı kerek. Bizge misalı kızıldı tabu için bizge jetkilikti. Kızıl tabu için bizge mälimet jetkilikti. Barlığı bizde 12 bolsa 12'ni bölmeyiz. 12'nin içinde nejeu? 2'u bizde ne ol? Kızıl deyip yazıp koyamız. Endi 12 men 2'ni 2'ye kıskartı oladı. 2'ni 2'ye kıskartan 1 bolat. 12'ni 2'ye kıskartan 6 bolat. Sonda bizde cevabı 6'dan 1 bölügi kızıl eken. Endi men nen tabamın? Kökti tabu için mağan mälimet jetkilikti. Ütkeni köktin sanı belgili. Jäne barlığının sanı belgili. Barlığı bizde 12 bolsa astına jazamız. Sonun içinde kök neşeu? 6'u. Alımına jazam. 2'unde neşeye kıskartuğa bolat? 6'a kıskartam ne? 6'ın 6'a kıskartam 1 bolat. 12'ni 6'a kıskartamın 2 bolat. Cevabı sonda teng 2'den 1 eken. Al endi jasıl tüs mağan belgisiz kança eken. Onu tabu için biz ne isteyimiz? Barlığı 12'den azayt tastavımız gerek. Kızıl tüs ben kök tüstün kosundısını azaytamın. 2'ye 6'nı kosam 8. 12'den 8'de azaytsam 4'ye kök tüstü eken. Jasıl tüstü. Mineki biz jasılda tabu aldık. Onda jasıldın kanday bölük kuraytının tabaladı eken biz. Оны былай істейтін боламыз. Барлығы бізде 12. 12-нің ішінде 4-еуі жасыл. Енді бұлар тағы да қысқартуға болады. 4-ті 4-ке қысқартам 1 болады. 12-ні 4-ке қысқартам 3 болады. Сонда бізде жауабы 3-тен 1 бөлігі не екен? Жасыл екен. 2-ден 1 бөлігі көк екен. 6-тан 1 бөлігі қызыл екен. Ал енді келесі есепке көшеміз. Келесі есебіміз біздің 388-ші есеп. Бұл жерде де бөлшекті қысқартыңдар дейді. Біз бөлшекті қысқартуды білеміз. Бірақ мынандай жағдайда абай болу керек. Қараймыз. Бұл жерде 35 пен 35-ті былайынан қысқарта салсақ, 28 пен 28-ді қысқарта салсақ, болды, бір шығады деп айта алмаймыз. Неге? Өйткені олардың арасында қандай амал бар? Қосу, азайту амалы тұрған кезде оларды қысқартуға болмайды. Бірінші кезекте қосу, азайту амалын орындап алып, содан кейін барып қысқартамыз. Ал егер көбейту амалы тұрса, мысалы ретінде міне мына жерде біз шығардық қой жаңа 385-ші есепте, мінекей міне қалып кеткен бөлік.
Ондай жағдайда қысқартуға болады, көбейту болса ғана. Ал қосу азайтуда бірінші қосу азайтуды орындап аламыз. Ал енді орындап көрейік. 35-ті 28-ге қосамыз. Сонда бізде қанша шығады? 63 шығады. Ал енді 35-тен 28-ді азайтамыз, бізде қанша шығады? 7 шығады. Ал енді ойланайық. Бөлшекті қысқартуымыз керек. Екеуінің де ең үлкен ортақ бөлгіші қандай сан болады? Әрине 7 болады. 63-ті 7-ге бөле аламыз. Қанша шығады? 1. Ой, 9 шығады. 7-ні 7-ге бөлеміз. Қанша шығады? 1 шығады. Сонда жауабы бізде қанша шығады екен? 1-ден 9. Осы жерде айтып кететін мәлімет сендерге. Егер бөлшектің бөлімінде 1 тұрса, оны жазбай қоюға болады. Сонда тек қана алымын ғана жаза саламыз. 9. Неге? Өйткені 9-ды бұл 1-ге бөлу деген сөз. Ал 9-ды 1-ге бөлсек, бәрібір 9-дың өзі шығады екен. Келесі есепті қарастырамыз. Бірінші бөлшектің алымын бір-бірінен азайтып аламыз. 75-тен 33-ті азайтамыз. Сонда бізде қанша шығады? 42 шығады екен. Ал бөлімінде 75-ке 33-ті қосуымыз керек екен. 75-ке 33-ті қосатын болсақ, бізде қанша шығады? 108 шығады екен. 108. Енді екеуінің біз ең үлкен ортақ бөлгішін тауып қысқартуымыз керек. Бұл жерде енді мысалы осындай жерде бізге табу қиынырақ болады. Үлкейген сайын сандар ең үлкен ортақ бөлгішін табу қиынырақ болады. Ой, бірден табу, ойша табу. Сол үшін біз жазбаша түрде тауып алайық, ең үлкен ортақ бөлгішін тауып көрейік. 42 мен 108-дікін іздейміз. Ол үшін 42-ні жіктеп аламын. 42-ні 2-ге бөлемін. 21, 21-ді 3-ге бөлемін 7, 7-ні 7-ге бөлеміз 1. Келесі 108-ді жіктеп аламыз. 108-ді 2-ге бөлеміз. Бізде болады 54. 54-ді 2-ге бөлеміз 27. 27-ні 3-ге бөлеміз 9. 9-ді 3-ге бөлеміз 3. 3-ті 3-ге бөлеміз 1. Енді екеуінде де бар сан. Ол бізде қандай сандар бар? Екеуінде де 2 бар. Екеуінде де 3 бар. Онда біз осы біреуін көшіріп жасақ, мына екеуін көбейтінсе бізге 6-ны береді. Онда мында жазамыз. 2 көбейту 3 ол 6-ға тең дейімізде. Екеуін де 6-ға қысқартамыз. 42-ні 6-ға қысқартсам қанша шығады? 7 шығады. 108-ді 6-ға қысқартамын. Сонда бізде қанша шығады? 18 шығады. Сонда жауабы 18-ден 7-ге тең екен деп дәл осылай шығаруымыз керек. Міндетті түрде бірінші қосу азайтуды орындап алып, одан кейін барып қысқартуды орындауымыз керек екен. Келесі 389-ші есеп, 3-8 суретте кескінделген фигуралардың қандай бөлігі боялған, қандай бөлігі боялмаған, соны табу керек. Бірінші қандай бөлігі боялған табуымыз керек. А-сының қандай бөлігі боялған тауып көрейік. Ол үшін біз барлығы қанша бөлік бар, теңдей бөлік бар, соны санап алайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6 бөлік бар. Сол 6-дан нешеуі боялған? 6-дан әрине 2-і боялған, иә? 6-дан 2 деп жаза саламыз. Бірақ біз ары қарай қысқартуды білеміз ғой. Егер қысқаратын болса, қысқартуымыз керек. 2-ін де 2-ге қысқартатын болсақ, 2-ні 2-ге қысқартамыз. 1 шығады, 6-ны да 2-ге қысқарта аламыз. 3 шығады. Сонда жауабы 3-тен 1 бөлігі боялған деген сөз. Енді келесі қандай бөлігі боялмаған? А-ның екіншісін жазып қояйын. Мында бізде боялмаған бөлігін табу керек. Онда біз жазамыз. Барлығы бізде 6 бөлік еді. Соның нешеуі боялмаған? Міне 1, 2, 3, 4-теуі боялмаған. Міне оларды тағы да біз не істеуімізге болады? Қысқартуымызға болады. Әрине 2-ге қысқартамыз. 4-ті 2-ге қысқартсақ 2 шығады. 6-ны да 2-ге қысқартсақ бізде 3 шығады. Жауап сонда бізде 3-тен 2 бөлігі не істеген? 3-тен 2 бөлігі боялмаған. Мына жерде жазып қояйық, боялмаған. Ал мында біз боялған деп қояйық. Осылайша екі бағанға тізіп жазып қойсақ жеткілікті. Мына жерге келесісі енді несін орындаймыз? Әсін орындау керек. Келесісі бысын орындау керек. Бысын орындау керек. Солайша боялған, боялмаған, қалған тапсырмаларды өздерің орындап көрсететін боласыңдар. Ал енді мен 390-шы есепті орындап көрсетейін сендерге. Бұл жерде бізде дәрежелермен берілген бөлшекті қысқартуымыз керек. Оны орындау өте оңай.
Бұл жерде қосу азайту емес, сондықтан біз көбейтуде бірден қысқарта беруімізге болады. Бірақ дәрежесі болса қалай болады? 2-нің 3 дәрежесі деп тұр бізде. Көбейтілген 3-тің 3 дәрежесі. Көбейтілген 5 дейді. Бөлімінде 3-тің 2 дәрежесі. Бөлімінде 2-нің бізде 3 дәрежесі дейді қараймыз. Енді біз дәрежені білеміз. Алдыңғы сабақта ғана өткенбіз. Ол қандай дәреже тұрса, сол санды, негізіндегі санды сонша рет көбейтуіміз керек. Мысалы, 2-нің 3 дәрежесі дегеніміз, 2-ні өз-өзіне неше рет көбейтеміз? 3 рет көбейттік. Келесі, мына 3-тің 3 дәрежесі дегеніміз, 3-ті өз-өзіне 3 рет көбейтеміз. 3 көбейту, 3 көбейту, 3. Көбейту, енді мына 5-тің өзін көшіріп жазам, көбейту 5. Енді бөлімінде де дәл солай істеймін. Мына 3-тің бізде қанша дәрежесі тұр? 2 дәрежесі тұр, ә? Ол дегеніміз 3-ті өз-өзіне 2 рет көбейту. Ал мына 2-нің кубы дегеніміз ол бізде 2-ні өз-өзіне неше рет көбейтеміз? 3 рет көбейтеміз. Міне өз-өзіне 3 рет көбейттім. Енді олардың арасын бәрінде тек қана көбейту амалы тұр. Сондықтан біз оларды бірден қысқарта беруімізге болады екен. Ең бірінші неменен қысқарта аламын? Мына 2 мен мына 2-ні қысқартып беруге болады. Бірдей сандарды қысқартқан кезде ештеңе жазбай қойған болады. Яғни екеуінен де бір шығады деген сөз. Мынаған қысқартамын 1. Болды, жоқ, жойып кетті дейік. Келесі. Мына 3 пен 3-ті қысқарта аламыз. Мына 3 пен мына 3-ті қысқарта аламын. Сонда бізде не қалды? Тек мына да 1 қалды, мына да 1 қалды, мына да 1 қалды, мынадан да 1, мынадан да 1, мына да 1, 1, 1, 1, 1 қалды, иә. Енді ойланып көрейік, тең. Мына неше 1 тұр? 5 1-ді өз-өзіне көбейтсек, бәрібір 1 болады. Көбейту, енді бізде не бар? Мына жерде 3 қалып қойды. Көбейту 3, көбейту тағы да 5 қалып қойды, 5. Ал бөлімінде бізде 1, 2, 3, 4, 5 1 бар екен. Оны бір-біріне көбейтсек, бәрібір 1 болады. Енді алымындағы 1, 3, 5-ті көбейтетін болсақ, бізде 15 шығады да бөлімінде 1 болады. Мен жаңа ғана айтып өттім, егер бөлімінде 1 болса, біз оны жазбай-ақ, тек алымындағы санды жаза салсақ жеткілікті. 15 деп жазады екенбіз. Ал егер мынау сияқты бізде қараймыз, ә? Міне мына қоршап отқан 3-тен 1. Егер 1 алымында тұрса, ол міндетті түрде жазылады. Біз тек қана бөліміндегі 1-ді ғана жаза алмаймыз. Жазбай-ақ қойсақ болады. Келесі, екіншісін көрсетіп өтейін, қалғанын өздеріңе тапсырма ретінде қалдыратын боламын. Так, екіншісі. Екіншісін жазып қояйық тағы да. 45 көбейтілген 4-тің 2 дәрежесі алымында тұр. Бөлімінде бізде қандай сан тұр? 80 көбейтілген 3-тің квадраты тұр. Енді алымындағы сандарды біз ашып жазып алайық. 45-тің өзін жазам. Көбейту 4-тің 2 дәрежесі дегеніміз 4-ті өз-өзіне 2 рет көбейте саламыз. Келесі 80 көбейтілген 3-тің квадраты дегеніміз 3-ті өз-өзіне неше рет көбейтеміз? 3-ті өз-өзіне 2 рет көбейтеміз. 3 көбейту 3 дейлік. Енді қараймыз, бізге мына нәрсені түсіну керек. 45 пен мынау 3 пен 3-тің көбейтіндісі қаншаны береді? Бізге 9-ды береді. Осы екеуін қысқартуға болады. Иә, екеуін де 9-ға қысқартуға болады. 45-ті 9-ға қысқартамын. 5 шығады. Ал мына 3 пен 3-тің көбейтіндісі ол бізге 9-ды береді ғой. 9-ды 9-ға қысқартсам неше шығады? 1 шығады. Келесі, мынау бізде 4 пен 4-тің көбейтіндісі бізде қаншаға тең? Былай қысқартсақ та болады әлде. 4 пен 80-ді қысқартуға болады, өйткені 80 4-ке бөлінеді. 4-ті 4-ке қысқартамын, 1 шығады. 80-ді де 4-ке қысқартамын, қанша шығады? 20 шығады. Енді осы 20 мен мына тұрған 4-ті тағы да қысқартуға болады. Өйткені 4 алымында тұр, алына 20 деген ол бөлімінде тұр деген сөз. 4-ті 4-ке қысқартамын, 1 шығады. 20-ны тағы да 4-ке қысқартамын, 5 шығады. Сонда бізде қандай сандар қалды? Қараймыз. Алымында 5, 1, 1. Осы үшеуін бір-біріне көбейтсек, бәрібір 5 болады, иә? Ал мында бөлімінде бізде 5, мына жерде бізде 1 қалды. 5-ті 1-ге көбейтсек, бәрібір 5. Мынау бізде 5 пен 5 болса, олар тағы да қысқартып жіберуге болады. Мынаны 5-ке қысқартамыз, мынаны 5-ке қысқартамыз. 1, 1. Ол дегеніміз нәтижесі 1-ді 1-ге бөлеміз деген сөз ғой. Немесе мына 5-ті 5-ке бөлеміз десек, ол бізде қаншаға тең болады? Әрине 1-ге тең болады екен. Осылайша қалғанын тапсырмаларды орындап өз беттеріңмен көріңдер.